Телекөрермендер, Таңшолпан бағдарламасы тікелей эфирде, жастар жылына орай, міне бүгінгі Таңшолпан бағдарламасы осы бағыттағы сұхбаттарға жалғастырады. Бүгін біздің студиямызда қонақта жастар, ендеше таныстырып өтейін өздеріңізді. Жас сарбаз, жасөспірімдер әскери патриоттық қозғалысы республика қоғамдық бірлестігінің төрағасы Меңдіғалиев Мейірбек Оразұлы. 29-да 990 әскери бөлімі құпия байланыс тобының басшысы Жақып Арман Қуанбайұлы. Сондай-ақ бүгін бізде қонақта жас сарбаз, жасөспірімдер әскери патриоттық қозғалысының тәрбиеленушісі Мұхамеджан Гауһар. Қандай сұлу, болашақта керемет әскери қызметкер болады деген сенімдеміз. Және де Қазақстан Республикасы қорғаныс қарулы күштері ұлттық әскери патриоттық орталығы әскери патриоттық жұмыстарды ұйымдастыру бөлімінің басшысы Әли Салтанат Файзоллақызы. Және де рекордсмен, танымал бала, бүгінде жас сарбаз, жасөспірімдер әскери патриоттық қозғалысының тәрбиеленушісі Әмір Махмет. Қайырлы таң! Қош келдіңіздер, ассалаумағалейкум. Қымбатты біздің қонақтарымыз, қадірлі қонақтарымыз. Енді күні кеше ғана елбасымыздың қатысуымен өткен үлкен шара. Енді биылғы жыл жастарды қолдау жылы, барлық жастарға бір мықты стимул бергені сөзсіз. Сондықтан да енді өздеріңізді сол үлкен шарадан кейін біздің қонақжай студиямызда көргенімізге өте қуаныштымыз. Және де жансерік, мен кеше ғана теледидардан елбасының алдында сөз сөйлеген Мейірбекті көргеніме қуаныштымын. Енді бүгін мүмкіндікті отырып ұлттық арнада Таңшолпанның көрермендерімен тағы да сұхбаттасу бүгін сәті түсіп тұр. Қалай алған әсер? Мейірбек, өзіңнен бастайық шаңмені. Алған әсеріміз кеше өте керемет іс-шара өткізілді. Елбасымен бірге бәріміз қобалжылы. Толқу болды. Иә, толқыған. Спикерлермен отырып. Неге сізді қазір біздің режиссерларымыз көрсетеді? Сіздің елбасының алдында сөйлеп жатқаныңыз сөзіңіз. Қандай әсердесіз енді? Қалай болды кешегі іс-шара? Өте керемет, өте жақсы іс-шара болды. Бізді қолдады, біздерге осы тапсырма қойды дегенде 2025 жылға дейін жол картасын дайындау. Сол шарада енді жұмыс істейміз, талпынамыз 25 жылға дейін осыны дайындап, баяндауға дайын болу керек. Міне дәл қазір қымбатты телекөрермендер сол кешегі жиыннан, іс-шарадан кереметтей сәттер, әдемі көріністер Мейірбек дәл өзіңіздің елбасының алдында сөйлеген сөздеріңіз. Барлық аймақтарда жас сарбаз қозғалысының филиалдарын ашып, жас өспірімдерін осы ұйымға мүше болуға айтқан едіңіз. Бір айдың ішінде жас сарбаз қозғалысы еліміздің барлық өңірінде ашылды. Аймақтық филиалдар құрылды. Қозғалыстың республикалық штабы жас сарбаз клубтар мен сыныптарының жетекшілеріне арнап, әскери патриоттық жұмыстар жүргізу бойынша әдістемелік құрал ереже жинағын дайындады. Бүгіннен бастап аймақ басшыларымен мастер-класстар мен тренинг өткізуге жобастаймыз. Аймақтарда ауылдық елді мекендердегі жас өспірімдердің біздің ұйымға мүше болуға деген қызығушылығы бізді қуантады. Бұл іс-шарадан әріптесіміз Иринаны көріп қалдық, оны да атап өту керек. Қол шапалақтап, қолдау білдіріп отыр Ирина сол сәтте. Енді жас сарбаздың қарқынды жұмыс істегенін айтып қалдыңыз. Қазір уақытта жас сарбаздың жұмысы қалай болып жатыр? Енді Гауһармен әмірден сұрап өтейікші осы тұста. Сабақтан тыс біз өзіміз жас сарбаздар болып жиналамыз. Көбінесе біз тренингтер өткіземіз. Біз айтқандай елбасының алдында бірінші желтоқсан күні президенттің алдында сөз сөйлеп жас сарбазды таныстырған болатынбыз. Және сол кезде біз жас сарбаздың төртке бөлінгенін айтқанбыз. Саналы жас сарбаз, жігерлі және білімді жас сарбаз, болашағы жарқын жас сарбаз деп төртке бөлінген. Соған байланысты біз жастар болып жиналып, жас сарбаздар болып жиналып, тренингтер өткізіп отырамыз. Сабақтан тыс уақытта өзіміздің идеяларымызды айтып отырамыз. Және де осы 10-15 маусым аралығында өтетін Спас полигонында Айбын деген бізге
шара өтет. Жыл сайын өтет. Я, жыл сайын шара, бәрімізге танымал. Және сол жерде біз республика бойынша, Қазақстан республикасының жастары жиналып, күш сынасы отырады. Соған байланысты біз өзіміздің идеямызды осы айбында юбилейный жыл деп айтады, осы 5-ші жыл, осы 2019 жылы болады. Соған байланысты өзіміздің идеяларымызды айтып, қалай көргенімізді бәрін айтып отырамыз. Өте керемет, өте керемет. Енді күш сынасуға келген кезде Әмірдің алдында ешкім салмайтын шығар, Әміре? Сен бәрінен үздік шығарсың енді жас сарбаздың тобында. Енді солай айта алмаймын, мен сияқты бауыр өте көп, жастар да көп. Жастардың барлығы мықты. Жастардың барлығы мықты. Олардың кейбіреулері мен сияқты деуге болады. Олар бүкілі талпынады. Сабақтан тыс жаңа айтып кеткендей, олар жас сарбазға келіп, өздерінің идеяларын салады. Жас сарбазбен бірге дайындалады. Әмір, сен тағы да қай жерлерде барсың? Мәселен, сен рекордшысың, сені бүкіл Қазақстанда енді жас сарбазды танытып жүрсің. Тағы да қандай топтарда барсың? Иглыздардың тобында жоқсың ба әйтеуір? Жоқсың, ә? Иә, жоқпын. Жарайсың. Бірақ иглыздардың тобында жоқ болғанмен, бірақ енді біздің қазақстандық барлық мықты әншілердің бәрін жақсы танисың. Біледі, таниды, әрине. Димашты бардың, ә? Димаш. Сөйлестің ба Димашпен? Иә, иә. Енді не айттыңдар? Қандай әңгіме бұл? Енді негізі Димаш Құдайбергеновпен мен Бейбітшілік сарайында кездескенмін. Сол кезде Димаш Құдайбергеновке мен өзімнің рекордтарым жайлы айтып бердім. Және ол өзінің көптеген мәліметтерін айтып берді, өзінің орындаған әндерін айтып берді, отанын қалай сүйетінін айтып берді. Жарайсың, қандай әдемі, керемет әсерлі сәттер еске алып жатыр. Салтанат, енді осындай жастарымыз, осындай міне артымыздан із басып келе жатқан жастар бар кезде, алдағы буын болып сіздерді қолдау білдіріп жүретін шығарсыздар. Қазіргі жұмыстарыңыз қалай болып жатыр? Әрине, елбасы 2015 жылы осы Астана қаласының дәл төрінен бізге Қазақстан республикасының қарулы күштерінің ұлттық әскери патриоттық орталығы ашып берген болатын. Бұл жалпы қарулы күштерге деген, соның ішінде өскелең ұрпақты қазақстандық патриотизмге баулу мәселесінде елбасының, яғни жоғарғы бас қолбасшымыздың бізге деген ыстық ықыласын білеміз. Кешегіне біз осы форумға қатыса отыра, яғни жас әскерилер ретінде біз елбасының жастарға деген, яғни Қазақстанның болашағын тізгінін жақсы ұстап, еліміздің осы өскелең ұрпағын тәрбиелеуде әрқашанда алдыңғы сапта болу керектігін тағы да бір рет айта өтті. Сондықтан Қазақстан республикасының қарулы күштері әрқашанда ел азаматтарының, әскерге дейінгі жастарының білімді де саналы, жігерлі, соның ішінде нағыз елбасымыз айтқандай бәсекеге сай қабілетті болу тұсында көптеп жұмыс жасап жатырмыз. Соның бір осы жас сарбаз қозғалысы, яғни бұл алдағы уақытта жастардың әскерге деген қызығушылығын арттырудағы бүгінгі күннің нағыз жастар арасындағы бренді десек те болады. Біздің уақытта Арман мырза мұнда не болмады ғой, расымен де біз ауылда өстік, мектепте оқыдық, одан кейін барып армияға бару керек, әскерге бару керек деген бір ғана ой болды, бірақ ол жақтағы өмірді біз елестете алмадық. Қазіргі жастарда расымен де мүмкіндік зор. Мектеп жасындағы балалардан бастап жастар бар, жас сарбаз әскери патриоттық қозғалысының мүшесі. Сіздердің жұмыстарыңыз 29-да 990 әскери бөлімі. Оның ішінде аты үркітеді, құпия байланыс тобы дейді. Құпия байланыс тобы немен айналысады? Құпия байланыс дейсің. Иә. Байланыс. Құпия байланыс этот нетеміз ғой. Барлығын құпия ұстаймыз, айтпаймыз дейсіз ғой. Дұрыс айтасыз. Негізі Арман мырза, енді өзіңіздің осы қазір біздің студиямызда отырған жас сарбаз әскери патриоттық қозғалысының мүшелері Гауһар мен Әмір, мысалы осы сияқты жастар, енді сіздің көзқарасыңыз қалай? Иә. Мен ойымша әр адамдар өз отбасына сүйіспеншіліктен басталады ғой. Иә. Сол сүйіспеншіліктен патриоттық рух туындайды, дұрыс па? Бірақ та отанды қорғау ғана мен оны шектелмейді патриотизм деген. Әр адам патриотизмін өз кез келген саласына көрсете алады. Кейбіреулері спорт жағынан, кейбіреулері өнер жағынан өзінің біздің елімізді дүниеге танытады. Ал кез келген басқа адамдар елімізге деген кішкентай да пайдасына келіп жатса, сол да патриотизм болып саналады. Ал өзіме келсек, патриоттық жолымды қарулы күштерінде қызмет етумен бастадым. Түсінің бе, Гүлнұр? Тұрса тұрсың үшін. Арманның әңгімесінен әскери мінезі байқайсың, нық-нық, нақты ойын жеткізіп отырасың. Әскери адамның болмысын біз бұрындары осылай елестететінбіз. Арман бүгінгі сол болмыстың таза көрінісі деп көріп отырмыз. Мейірбек, алға қандай жоспар бар?
алдағы уақытта осы жылда осы Гауһар айтып кеткендей айбын әскери патриоттық республикалық жиын болады. Сонда елбасымызды осы форумда шақырғанмын, рұқсат болса деп. Осы сенімдіміз, елбасы келіп ашылды. Осы керемет жиынды, осы жылы бұл мерей той жылы, 5 жылдық. 5 жыл құтты болсын. Иә, осы айбынның бір іс-шарасына мен де қатысқан болатын, осыдан 2 жыл бұрын. Енді Гауһар, өзің айтып қалдың ғой, жастардың арасында, оқушылардың арасында сабақтан тыс уақытта тренингтер өткіземіз деп. Не айтасыңдар тренингте? Мысалы, бізде Инстаграмда жүргізіп отырамыз, сол жерде көбінесе айтылып отырады. Және бізде саналы жастар баз деген тобымыз бар. Ол жерде көбінесе 7 жастан 14 жасар балалар аралығында оқушылар оқиды. Сол жерде бізде Яна Чигиркова деген мұғаліміз бар. Ол осы балалармен дикциямен қалай сөйлеу керегін, мысалы, қалай жүргізуші болатынын, қалай дұрыс елдің алдында қалай дұрыс сөйлеу керектігін, қазақ тілінде қалай көркем тілмен сөйлеуге болатынын бәрін айтып кетеді, бәрін үйретеді, өзінің ойын айтады, өзінің біздің бір кемшілігімізді айтып кетіп отырады. Және сол үшін ол балаларға үлкен менің ойымша Қолдау, өйткені біздің жастағы балаларға әрқашан қолдау керек болып отырады. Және сол жақтан көбінесе осындай тренингтер өтіп отырады. Керемет, біз тек қана тілекшіміз. Салтанат ханым, енді өзіңізден таңғы тілек болсын. Сонымен сұхбатымызды қорытындысақ болатын шығар. Бірінші кезекте еліміз бейбітшілік заманда өзінің жұмысын жалғастыра берсін, бәсекеге қабілетті. Ең бастысы осы елбасымыз айтпақшы, тәуелсіз елдің жастары белсенді де, ақсақалды әжелерім, ақсақалды аталарымыз аман, ақ жаулықты аналарымыз қасымызда, және бейбітшілік құсы әрқашан самғай берсін. Жобаларыңыз мәнді де мағыналы болсын. Әмин. Айтқаныңыз келсін, қымбатты телекөрермендер. Бүгін Таңшолпан төрінде жастар тобы қонақта, болашақ еліміздің мықты әскери саласының үздік қызметкерлері бүгін біздің студиямызда қонақта. Біз тек қана сәттілік тілейміз. Жастар аман болсын, алар асулары биіктен болсын деген біз тілейміз. Көптен көп рахмет. Биылғы бастау алған жастар жылы тек қана жеңісті де жемісті болсын деп. Және де көк аспанымызда тек қана бейбітшіліктің туы желбірей берсін деген ниетпен біз тамаша ән жолдаймыз. Өздеріңізге қабыл алыңыздар.